Ел іші өнер кеніші деген сөз тегін айтылмаған. Қолынан іс келетін азаматтардың өз кәсібін ашып, шаруасын дөңгелетуіне бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы оң ықпал етіп келеді. Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданының орталығы Чапай ауылында тұратын кәсіпкердің бірі аталған бағдарлама бойынша мемлекеттен қайтарымсыз грант ретінде 3 миллион теңге алып, зергерлік салонын ашқан. Соның арқасында ол тұрғындары зергерлік бұйымдарға тапсырыс беріп, ескі сақина, сырға, білезіктерді қайта жасату үшін бұрынғыдай қалаға сабылмайтын болды. Ерлан Бектенов бұл іспен бірнеше жылдан бері айналысып келеді. Ол бұған дейін зергерлік бұйымдардың барлығын қолмен жасайтын болса, мемлекеттің қайтарымсыз грантына ие болу арқылы түрлі станоктар сатып алды. Заманауи құрал-жабдықтар шебердің қолын айтарлықтай ұзартты. Бұрындары бір білезік жасау үшін бірнеше күн кететін. Қазір ауыл халқының тапсырысын жылдам әрі келісілген уақытында жасап беріп отырмыз. Осылайша ісіміз алға басып келеді, дейді зергер. Мемлекеттік гранттың көптеген көмегі бар. Мысалы, сол грантқа қатысып 3 миллион теңге ұтып алдым. Енді сол жобаға байланысты көп деген бізге көмек болады. Білезік, сырға, сақина, алқа әртүрлі. Мысалы, кісілердің өзінің сұранысы бойынша эскиздерін көптеген өздері сыздырып, мысалы, художниктерге сыздырып алып келеді, сол бойынша жасап шығара беремін. Ерланның қолынан шыққан зергерлік бұйымдарға деген сұраныс күннен күнге артып келеді. Батыс Қазақстан облысының аумағындағы өзге аудандар мен көршілес Атырау облысынан да тапсырыс көптеп түсуде. Ақжайық ауданы Чапай ауылының тұрғыны Бибігүл Лұқпанованың Ерланның зергерлік салонына келуінің себебі біраз уақыт бұрын неке сақинасын жоғалтып алған екен. Жоғалтып алып едім мен. Сегізінші наурызда қайтып баласын жасап көрдім. Жақсы качествосы. Осында келіп алып тұрамыз, күмісті де, алтынды да. Зергер болу үшін де еңбектену керек, ынтықтану керек, іздену керек, талмай, шаршағанға қарамай, көптеген маңдай терді қажет етеді, шыны керек. Соның арқасында көптеген жетістікке жете білесің. Адам дүниеге келгенде, мысалы, біліп тумайды, жайлап-жайлап жүре бара, опыт жинап, тәжірибе жинап, соның арқасында аралай жалғастыра береді. Ерлан аудандағы балалар шығармашылығы орталығынан үйірмашып, шәкірт тәрбиелеу ісінде қолға алған. Болашақта зергерлік салонын кеңейтсем бе деген жоспары бар. Жалпы Ақжайық ауданы бойынша бүгінде 1700-дей шағын кәсіпкерлік субъектісі әрекет етуде. Онда 3000-нан астам адам жұмыс істейді. Олар өткен бір айдың ішінде 220 миллион теңгенің өнімін өндіріп, бюджетке 2,5 миллион теңгеге жуық қаражат түсірген. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданынан.